мамыр айында оңтүстік өңірлік қарасты тау сақшылар полькінің сарбазы сапарғали ақжол туған жеріне оралды әскер қатарындаға ең жасы үлкен сарбаз өз борышын өтігеніне дән резі. айта кетейік сапарғали ақжол басқа сарбаздар секілді әскерге 18 жасында емес 26 жасында аттанған 2023 жылдың көктемінде сапарғали ақжол екі ай күтсе 27-ге толар еді демек бұл жас шамасында әскерге шақырылмайды Алайды әскере қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңға сәйкес қарулы күштер қатарына 18 сегіз бен жас аралығындағы жастар шақырылады осы орайда жас жігіттің отбасы мен бір баласының болуы да сарбаздар сапына қосылуына еш кедергі болмады әрбір еркектің бұл арманы қазақстанды қорғау керек менің мақсатым еді мақсатыма жеттім оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты тау сақшылары полкінде жүрген сапарғали бастақпыда өз қарулас достарына ересек болып көрінгені жасыр емес үш жасыр қызы бар әке білімі тәжірибесі жағынан жетік бірақ көп ұзамай жолдастары өз замандасы сапарғалимен тіл табысып етене жақын араласты қызметімізді бірге атқарып жүрміз кейде білмеген жерлеріміз болса сол сапарғали айтып жібереді көрсетіп жібереді міне сөзбен емес іспен әскери борышқа адалдығын көрсетіп дәлелдей алған сапарғали көпке үлгі түркістан өлкесінен келген ауыл баласы есеген шағында өз борышын абыроймен өтеді ардақ сапибулла дина Мухаринова айқын ақпарат